Сәлем баршаңызға! Каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Осы видеоның астына Қалайсың kz сайтының сілтемесін қалдырып кетемін. Сол сілтеме бойынша кіріп, тіркеліп, осылай балл жинап, онлайн табысты болыңыздар. Менде әзір 1450 теңге жиналды. Ертең 2000 теңге жиналғаннан кейін мен өзіме оны шығарып ала аламын. Мен қазір 5 билетті құрттым. Ол розыгрышқа қатысуға болады. Ол үшін осы видеоны көріп, тамашалап, анықтап көрсеңіздер болады. Іске сәт! Каналға тіркелеміз, лайк басамыз, комментарий жазамыз. Міне, осындай сертификаттар ойнатылады. Ұтыскерлердің тізімі шығып тұрады. Менің қойған ссылкаммен тіркелесіздер. Міне, осылай победитель дейді ғой, солардың аты тіркелген жыл бойымен. Міне, менде әзір 1495 теңге. «Как это работает» деген пунктісіне кіріп, оқып шықсаңыздар болады. Бәрі оңай, ешқандай қиыншылық жоқ. Іске сәт! Баршаңыз қатысып көріңіздер, мүмкін, сіз ұтып қаларсыз. Осындай розыгрыштарға біразіне қатысып, мен де талай ұтысты болдым. Көресіздер, міне, достарыңызды да шақырсаңыздар болады. Сіздерге мұқият оқып тыңдайсыздар. Инстаграм, Фейсбугіне тіркелсеңіздер болады. Менде әзір сұрақтар жоқ. Осылай тексеріп тұрасыздар. Гуглдан «Қалайсың kz» деп тіркелес терсеңіздер, уже тіркеліп қойсаңыздар, сіздерден автоматически шығады. Іске сәт!